Армағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы. Парламент халық денсаулығы туралы кодексті қабылдады. Енді құжат президенттің қол қоюына жіберіледі. Бұл туралы бүгін өткен мәжілістің жалпы отырысында белгілі болды. Палата депутаттары ілеспе заң жобасына сенаторлар енгізген өзгертулермен келісті. Онда кейбір нормалар қылмыстық кодекстен алынып, әкімшілік құқық бұзушылық қатарына қосылған. Дәрігерлер клиникалық зерттеулерді дұрыс жүргізбесе, жаңа емдеу тәсілдерін қолданып, науқастың денсаулығына зиян тигізсе, онда бұл қылмыстық кодекске сай қарастырылмақ. Сонымен қатар кодексте ата-аналардың міндетті екпеден бас тарту жайлыда нормалар бар. Салауатты жұмыс орындарын құру және жұмыскерлердің скринингтерден өту міндеттемесі заңнамалық түрде көзделген. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында берген тапсырмасына сәйкес, парламент сенатының депутаттары халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасына өзгерістер мен толықтырулар енгізді. Бұл өзгерістер мен толықтырулар мәжіліс мақұлдаған кодекс жобасының тұжырымдамалық мәнін өзгертпейді. Осы кодекс жобасына Қазақстан Республикасы парламентінің сенаты енгізген өзгерістер мен толықтыруларды қарай келіп, келісулеріңізді ұсынады. Қолдауларыңызды сұраймын. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі жалпы отырыс төрағасыз өтті. Себебі 16 маусымда кезекті тестілеуден өткен Нұрлан Нығматулиннен коронавирус анықталған. Ол 9 және 11 маусымда денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановты қабылдапты. Қазір мәжіліс төрағасы өзін өзі оқшаулап қашықтан жұмыс істеп жатыр. Алматы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі аппарат басшысының бұйрығымен бұл қызметті енді Ләззат Бейсеқұлова атқарады. Ол бұған дейін департамент басшысының орынбасары лауазымында болған. Үш жоғары білімі бар. Еңбек жолын 1998 жылы Талдықорған қаласы әкімінің аппаратында бас маман болып бастаған. Араға жылдар салып бөлім басқарма басшысы хатшылық меңгерушіге дейін өсті. 1972 жылы туған. Алматы облысы Көксу ауданының тумасы. Жаңа басшыны бүгін ұжымға ресми түрде облыс әкімі таныстырды. Амандық Баталов Ләззат Мұқатайқызының адал еңбегін атап өтті. Көп жылдық тәжірибесі туған өңірін өркендетуге ықпал ететініне сенім білдірді. Тәрбие жұмыс жағынан мемлекеттік қызметкерлерді, государственность, это наша с вами общая задача. Мен өзім арнайы келіп отырмын. Оқталды, экзамен тапсырды, барлық неден собеседованиеден өтті. Мына орының құтты болсын, жұмысыңыз жемісті болсын. Мемлекеттік органға, біздің департаментке осы қызметкерлеріне барлық жағдай жасап қойдыңыз. Мынандай ғимарат тура әкімдіктің қасында, осындай орталықта тек қана бізде ғана бар шығар. Сізге көп-көп рахмет. Кәсіпкерліктің көші түзелсе, ел экономикасы ілгерілейді. Елде шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау көрсетудің екінші кезеңі басталды. Бұл төтенше жағдай мерзімінде кәсібін уақытша тоқтататындар үшін мемлекет тарапынан көрсетілген арнайы көмек. Наурыздың 15-і мен маусымның 15 аралығында кәсіпкерлердің несие төлеу мерзімі шегерілген еді. Нәтижесінде республика бойынша 2 миллион адам осы жеңілдікті пайдаланыпты. Тағы 1500-і несиені жеңілдікпен кредиттеу бағдарламасына іліккен. Енді мемлекет тарапынан дәл осындай қолдау тағы да жалғаспақ. Маусымның 15-інде арнайы бұйрық шықты. 16-сынан бастап несиесін кейінге шегеру және қайта несиелендіру бойынша өтініштер қабылдана бастады. Өздерінің қаржылық жағдайын нашарлаған дәлелдейтін құжаттарды тіркеу міндетті. Өтініш келіп түскен кезден бастап 20 жұмыс күнінен аспайтын мерзімде жаңағы қаржылық ұйым шешімін жариялайтын болады. Арыздары пошта арқылы немесе қағаз жүзінде немесе онлайн ресурс арқылы банктарға жіберуге болады. Әр кәсіпкерлерден түскен ұсыныстарды әрқайсысына жеке қарастыратын болады. Егер сол мәлімет бойынша ақпарат сол программа кірмейтін болса, сол уақыт карантин кезінде істейтін мекемелер болса, ол мүмкін қатыса алмайды. Бұл кәсіпкерлік субъектілерін қолдау бағдарламасы 90 күннен кем емес мерзімге деп жоспарланып отыр. Барлығы елдегі ахуалға байланысты болмақ. Қажет болса мерзімі ұзартылуы мүмкін дейді мамандар. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі жаңағы қаржылық ұйымға өтініш беріп, қаржылық ұйым оның өтінішін қабылдамаған жағдайда ол қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің жергілікті өкілдіктеріне немесе
баст офисына өз арзымен, шағыммен жүгінсе болады. Өткен шайда қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне 300-ге жуық арызбен өтініш түсіпті. Мамандар барлығын саралаған. Нәтижесінде барлық мәселе оң шешімін тапқан. Еске салайық, кәсіпкерлер өтініші шектеулі бір ай мерзім аралығында ғана қабылданады. Яғни шағын және орта бизнес өкілдері 15-ші қыркүйекке дейін тиісті құжаттарды жауапты қаржы ұйымына өткізуі тиіс. Нәтижесінде несие төлемі кейінге шегеріледі, сондай-ақ қайта қаржыландыруға мүмкіндік алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде әлемде 8 миллион 300 мыңдан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 447 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 300 мыңдан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтар келесі топтамада. Латвияда дәрігерлер құрметіне биіктігі 6 метрлік ескерткіш орнатылды. Ол Рига қаласындағы ұлттық көркемөнер мұражайының алдына қойылды. Авторы Айгар Бекше. Оның айтуынша, бұл туындыны жасауға дәрігерлердің өз бастарына қауіп-қатер төнгеніне қарамастан, дертке шалдыққандарға барынша көмек беріп жатқаны үлкен әсер еткен. Сондай-ақ, коронавирус пандемиясы әлемге денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің қоғам үшін қаншалықты маңызды екенін көрсетіп берді, дейді автор. Үндістанда 500 вагон коронавирусқа шалдыққандарды емдеу орталығына айналады. Жергілікті билік вирусты жұқтырғандарды емдейтін ауруханалардың жетіспеушілігіне байланысты осындай шешім қабылдапты. Әрбір вагон 3 оттегі маскасымен жабдықталған. Осылайша бұл елде індетті жұқтырғандарды емдейтін 8 мың орын пайда болмақ. Бұдан бөлек билік қарттар үйлерінде науқастарды емдеу орталықтарына айналдыруды көздеп отыр. Ал Калифорнияда коронавирусқа қарсы арнайы спорт залдар ашылды. Мұнда адамдардың қашықтықты сақтай отырып, спортпен айналысуына мүмкіндік бар. Спорт зал кеңістігі түссіз материалдар мен жеке ұяшықтарға бөлінген, әрі тек бір адамға арналған. Онда спортпен шұғылдануға арналған гантельдер мен басқа да жабдықтардың жеке жиынтығы бар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Сақтанған сан соқпайды. Қаратал ауданында қарақшылық азайды. Мұнымен қоса тонау мен жол көлік жағдайлары да кеміген. Жергілікті полиция өкілдері бұл тұрғындар арасында жүргізілген алдын алу шараларының нәтижесі, дейді. Аудан аумағындағы қылмыстың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары жаяу режимге көшкен, яғни тұрғындарға үй тонау, көлікті айдап әкету және қалтасын қағып кету сынды ұрлықтардан сақтану жолдарын түсіндіреді. Халық көп шоғырланатын сандар шағын және орта кәсіби иелерінде аралайды. Жекеменшік ғимараттардың іші сыртына бейне бақылау орнату қажеттігін жеткізеді. Олардың болуы өз кезегінде кәсіп иелеріне ғана емес, тәртіп сақшылары үшін де тиімді. Өйткені күдіктілерді анықтап, қылмысты ашуда мұндай құрылғылардың көмегі зор. 18:00-ден 23:00 аралығында кешке түнгі деп айтса болады. Осындай рейдтік шаралар жүргіземіз. Өз дүниелеріне жаңағы сақ болуларын сұраймыз жаңағы адамдардың. Қылмыстарының түрлері азайды деп айтсам болады. Енді ол сол профилактикалық жұмыстардың жүргізілген жұмыстардың нәтижесі ме деп ойлаймын. Қаратал ауданында жыл басынан 8 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 17 адам жарақат алып, біреуі көз жұмған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда айтарлықтай аз көрсеткіш. Дегенмен мамандар жағдайды бақылауда ұстауды жөн санайды. Күн сайын аймақ көшелерінде рейдтік шаралар өткізіп, тұрғындардың жол ережелерін сақтауын қадағалайды. Ежедневно сотрудник отдела полиции. Жол көлік оқиғалары үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабына сәйкес қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Көбіне тіркелген жағдайлар жүргізушілердің жылдамдықты шамадан тыс асыруынан болып отыр. Біздің тараптан әрдайым бақылау шаралары ұйымдастырылып отырады. Сонымен қатар түсіндіру ақпараттық жұмыстары да өткіземіз алдын алу мақсатында. Әмина Құдайберген, Мәди Байболсынов, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Әзірге ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен 20:30-да қайта қауышамын.